Сапасы нашар болса да өзен суын тасып ішуге мәжбүрміз. Түркістан облысы Бәйдібек ауданының тұрғындары осылай деп арнамыздың тілшілеріне жанайқайын жеткізді. Жұрт жылдар бойы таза ауыз суға жармай отырғандарын айтады. Жазда арықтың қыста өзен суына күні қараған Шақпақ ауылының мәселесімен өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек танысып қайтты. Шақпақ елді мекенінің тұрғындары заманның тынышында таза ауыз суға жармай тіршілік нәрін тасып ішеді. Ауылға ауыз су келетін күні тұрғындар тайлы тұяғына дейін қалмай, бос ыдыстарын көшеге алып шығып күтіп отырады. Себебі кезекке тұрмаса сусыз қалуы мүмкін. Судың өзін тасып ішіп жатыр. Очередь міне қырын қырлыс, төбелес, айқай шу. Ауылға ауыз су 5 шақырым жердегі өзеннен әр 2 күн сайын тасымалданады. Бірақ тұрғындар ауыз су деген аты болмаса тасып ішкен судың сапасы сын көтермейтінін айтады. Сондықтан көбінің денсаулығы сыр берген. Бүйректің бәрі ауырады, айтса да айтпаса да. Тұз барлығы, тұзды ішіп жатқаннан кейін бүйрек уже түсіп алуға айланды. Басқа амал жоқ, не қыламыз енді? Өзімді ауырып шықтым жақында, емделіп. Система салдық. Қай жеріңіз ауырды? Бүйрек. Судың кесірінен құдық. Құдық демекші тұрғындар ауладан да қазып көрген, бірақ ащы су ішуге жарамапты. Ауыл тұрғындарының айтуынша бұдан 12 жыл бұрын Шақпаққа таза ауыз су келген. Бірақ жұмыс сапасыз жүргізілгендіктен тіршілік нәрінің қызығын олар бар болғаны 1-2 ай ғана көріпті. Кейін су тартылып кеткен. Кенжебаев деген әкімнің кезінде одан бері қанша әкім ауысты, әлі жөнделген жоқ. Құдықтан ішеміз, қара ертеміз, о каналдан ішті анадағы кезде су жоқ. Забордың ішінен қазып еді. Су шығарамады ғой, сөздің қысқасы. Ол шықты, шыққанның сол су бір айда аққан жоқ қой бұл. Сонымен қойды ғой, болды, тоқтадық сонымен. Шақпақ ауылындағы ауыз су мәселесін әкімдік қызметкерлері де жақсы біледі. Бәйдібек ауданы әкімінің орынбасары Бағдат Жанғазиевтің айтуынша, сол кездегі жауаптылар барлау жұмысын дұрыс жүргізбей, бірден су ұңғымаларын қазған. Жерасты су қорын толық зерттемей жатып, ауыл ішіне құбыр тартқан. Нәтижесінде су шықпай ауыл ауызсусыз қалған. Бүгінгі таңда 17 миллион ақша қаралып отыр сол жердің су ұңғымасын қазуға. Одан бөлек 5 миллион қаржыға бүгінгі таңда жобалық сметалық құжаттамалар жасалынып, мемлекет сараптамадан өтеді. Келесі жылы қаржыландыруға ұсынамыз. Қайта құрылымдау жұмыстар жүргізілген екен. Осы 2 жылдың көлемінде ол жердің суы толық шешім табады. Осылайша бастапқыда ауыз суға жауаптылардың жауапсыздығынан мемлекеттің миллиондаған қаржысы желге ұшып талан-таражыға түскен. Салдарынан аңқасы кепкен ауыл халқы тағы да ауыз сусыз қалды. Айта кетейік, Бәйдібек ауданында 52 елді мекен бар. Бүгінгі күні соның тек 41-і ғана орталықтандырылған ауыз су жүйесіне қосылған. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбішев, Самат Нағашыбекұлы, хабар 24, Түркістан облысы.